Блин, видео бастау керек еді, бір влог жүрмеймін ба, иә? Эх, блин, сендермен біргемен төре кезет, достар, қалайсыңдар? Бүгінгі бөлімде кәдімгі болады, ешқандай проблемасыз. Терезені ашық қойыншы. Достар, қалайсыңдар? Достар, достар, қалайсыңдар каналға? Достар, короче, бүгін кәдімгі влог болды. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Альпен компьютердің алдында отырып, бір ішім пысып кетті. Қазір сыртқа барып істейінші. Достар, бүгін кәдімгі проблема бәрінен құтылдым. Қазір не жаңалық болды? WhatsApp-қа ашып көрейін. Жаңалықтарды көрейінші. Армысыздар, армысыздар. Бәріңізге қалайсыздар? Бүгінгі бөлім, бүгін біздің Алматы қаласында жаңадан тұлпар жасалды. О, бізге қатысы жоқ. Кеше. Еще кім байқаған, біздің андай кухня істеп қойды, кухня істеп қойды уж. Зор қылдырып кухня істеп қойды. Достар, еще мен кеше кеше сыртқа мынандай качели, ой, качели істеп болатын кеше, бүйтіп отырып алып, себебі кеше ішім пысып кетті. Кеше ішім пысып кетті да, содан не істерімді білмей, не істеймін да, сосын екі жаққа айырылып кетпесін, енді ортасына тағы қойып қойдым да, сосын орындық жасадым да үйден, содан соң неме байлап, вообще кайфынан отырамын. Енді маған не істеу керек қазір, сол білмеймін не істерімді. Так, достар, бүгінгі бөлімде қазір мен полицияға барып қайтайыншы. Достар, полицияның киімін алып алғансың ғой. Алдыңғы бай жителдің ақшасы әлі өзімде қалып қалды. Сол үшін полицияға киініп алғансың ғой. Так. Чё там? Ит, түрмеге біреу келген бе? Қазір общаться етіп көрейінші. Чё там? Рұқсат, түрмеден шығарайын ба? Е, құрышы бар, ей. Өзің біл, түрмеден шығарайын ба десең. Енді неғып түрмеге қамалсаң? Енді мэр мырза, жай ол өзі кінәлі. В общем, кеше арақ ішіп алған да, сол балаларға тиіскен. Сондықтан да бұны біз үш, 15 күнге түрмеге отырғызамыз. Еба. Чё там жаңалық бар ма? Қазір су ішіп, ана. Мэр мырза, сіз полиция аласыз ба? Бізде, себебі бізде полицияға ешқандай жұмысшылар келе алып жатқан жоқ. Мен бе? Білмеймін. Е, бұл тупойды қыласыздар ма? Ай, аузыңды жапшы. Кеше мен мынандай жолдан, Сіз болатын болсаңыз, мен паспорттың бәрін шығарып дайындап қоямын. Болсаң, сізге көп ақша беремін. Маған көп ақша керек. Мен көзімдегідей бөлек ақшам бар, еще мэрмін ғой. Бірақ та, енді боласыз ба? Иә, иә, иә. Иә, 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 иә. Паспорттарын дайындап қоясың ғой. Иә, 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 дайындап қоямын. Кете беріңіз. Достар, е, бұл полиция болып кетесің ғой. Тиісіп кетейінші үйде. Достар, бүгін солай болды. Е, достар, қалай полицияның қачелі сот көріп отырамын ба десем, жарт бәрібір. Так, анда мен полиция болсам, так, вот, типа, өз өзін шығарайын. Е, чё там, чё там, Чё там қалайсың? Негізі бұлай, негізі бұлардың да Сен өзің сыйлыққа бердің. Ғой, негізі мен тұрдым, сондықтан да, негізі бұндай қарулар саған сатуға тыйым салынады. Ғой, тыйым салынған ғой. Не, бірақ, ал, жарайды, Қалжыңдайды, қалжыңдаймын, қалжыңдаймын. Полиция болып кеткенсің ғой, прикинь. Е, бәсе. Достар, ал кеше жаңа Жаңа жылға бәрін дайындап қойғам. Алдыңғы бөлімде так, телевизор. Не болып жатыр? Телевизор. Ё-моё, басым ауырып жатыр. Зор көріп жатырмын. Кузнеца кішкене ақшалай қалдырып кетейін. Бірақ бір қорқып тұрғаным біреулер алып кетсе достар. Қосылып өшіріп кетейінші хотя бы. Не білмеймін, или қалған. В общем, достар, барған сайын көтеріліп бара жатырмын ғой. Так, достар, так, не істесем болады енді. Так, полицияның мұның екінші этажын тасам ба деймін, бірақ бір этаж жарасып тұр. Так, не істесем болады. Қазір телефоннан қарайыншы, не істеуге болатынын. Так, так, достар, дүкен ашайын ба? Иә, дүкен ашайыншы, по идее. Осы жақтарға дүкен ашпасам болмай кетті. Өзім дүкенімді. Так, достар. Так, достар, короче. Сен дүкен салып жарысасың ба? Ой, қой, чертсың ғой сен. Ой, жетіл. Айтыңдаршы, мен көтеремін ғой. Давай оны жарысайық, жарысайық, давай жарысайық. Жарайды, жарайды. Ой, давай видео сондай қылмаймын ба? Жарысып видео түсірмеймін ба? Так. Мен дүкенімді пай деп қатты үлкен қылмаймын, мен пай деп кішкентай ғана қыла салсам, оңы жетіп жатыр. Мына кімдікіне сатасам. Че там, сала бересің ба? Иә, иә, қазір салам. Так, сала берейін. Сен ужас кеттің. Давай, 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 ужас деп кеткен ғой, харам. Жолын өзің саласың, түсіндің ба? Кішкене так, қоямын. Бля, бір Майнкрафт ойнағым келмей кетеді ғой. Так, достар, біз Ха-ха-ха-ха-ха, Төреге мені жеңген деп ойлаймын ба? Қазір оған көкесі таттым. Қазір андай приложение бар еді ғой. Қазір 3C64 қазір көрсетемін мен оған. Е? Сен өз тауып тастадың ба не? Иә, енді Төре, мен сені жеңгім керек емес пе? Қазір тез-тез салып тастайыншы не. Е, достар, мен шетел е бас аламын дедім ғой. Пойди, бірақ оныкі менікі сияқты күшті шықпайды. Ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха деп күлейін ба кинодағыдай? Давай, достар. Анадан Е, ұрламасайшы. Ұрлап жатқан жоқпын, өтірікші. Өтірік соған мен видео записываю конкретно. Көшіру керек достар бізге. Бұдан да не болып тұр? Алып жақтарына былай, былай істеп қояйын. Вообще зор кетті ғой. Это бүйтейінші, достар. Так. Достар, жаман нәрсе істеп жатырмын, ұрлап. Ой. Аха, так. Достар, лайк басып, подписчик қажет. Короче, достар, так. Так, достар, короче, бізде осылай шығып бара жатыр. Короче, достар, мен оны айырам деп айтамын. Қазір мына жақта әлі заказать еткен жоқпын. По идее. Е, сен алмай ғой. Алмайтын болады. Жүрмін, маған жоқ деген ғой мен. Йо, сен мынау сен зат қайда? Мен әлі заказ беруім керек қой. Жарайды. Мен қазір жол салып тастайын. Әлбетте, жителдер келмей қояды жол жоғанда, мындай мың әңгіме шығарып тастайды, достар, бір әңгімеден. Сондықтан да қысылып бар ғой, жасай салайыншы. Ауылдың мэрі болып мен жасай. Сен істеп тастадың бар ғой, сенің бе? Құрышы бар. Мэрмісің, ауылдан тағы бірдеңе де істеу керек. Болды. Жол істеп. Достар, жол салып тастайын. Анаға дейін. Достар, тез, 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 тез жол салу керек бізге. Тез, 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 тез. Бірінші жол салып тастайықшы. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып, достар. Зато егер келе береді. Так, достар, қойып тастайықшы. Видео созып, видео береді. Достар, каналға басып кетейік. Кетпек бар ғой, по идее. Достар, қараңдар, жол істеп қойдым. Достар, қалай шықты? Досыма бәрібір қойыңдар, қазір кішкене бұрын бітеліп қалды. Онда видео ұнаған болса, каналға тіркеліп, лайк басып қойсаңыз, басып кетейік. Онда қош, сау болыңыз.